Қымбатты әріптестер, мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты Қазақстан халқына жолдауында Назарбаев зияткерлік мектептерінің оқыту жүйесі мен әдістемесі мемлекеттік мектептер үшін бірыңғай стандарт болуға тиіс. Бұл мектеп білімін реформалаудың қорытынды кезеңі болады деп атап көрсетілген. Сондықтан білім беру ұйымдарындағы басшылар мемлекеттің білім беру саясатын жүзеге асыруға ықпал етуші қозғаушы күш деп есептеймін. Кез келген жұмыс жоспарсыз жүзеге аспайды және жұмыстың нәтижелі болуы мектептің даму жоспарын тиімді ұйымдастыруға байланысты. Осы бүгінгі шеберлік сыныбымызды бір-бірімізбен сұхбаттасып отырғанды дұрыс көріп отырмын. Сондықтан мектепті дамыту жоспары дегеніміз не? Осы туралы сіздермен ой бөлісіп отырайық. Мектепті дамыту жоспарын қалай түсінесіздер? Және мектептің дамыту жоспарын жасау кезінде не ескеріледі? Осы сұрақ төңірегінде ой қозғайық. Қазір өзіміз абсолютно қажеттіміз. Енді жылы қарар жасайды, мысалы. Біздің топтан көбісі сөйлейді. Негізі, жалпы біздің топтың ұйғарымы бойынша мектептің даму жоспарын жасау үшін ол қазіргі таңда оқу процесіндегі ең басты бір жалпы проблемалардың бірі ол білім сапасын көтеру. Енді жалпы ол білім сапасын көтеру үшін осы енді жаңа жасаған кезде бірінші жалпы сол мектептің әл-ауқатын білуіміз қажет. Бірінші соны анықтауымыз керек, одан кейін барып сол сауалнама алып, сол сауалнама арқылы қандай біздің жаңағы қажеттіліктер бар, не жасауымыз керек, нені қоюымыз керек, оның әрқайсысында бағдарын жасап, жаңағы қадам дейді ғой енді. Соларға тоқтала келе, содан кейін бар, арқай түпкі нәтижеге жетуді жүйелеуіміз керек па, жоспарлауымыз керек па, солай жасауымыз керек. Жақсы, рахмет. Алып қосатындарыңыз бар ма? Біздің топтың қосары бар, әріптесіміздің айтқанымен келісеміз. Мектептің даму жоспарын жасауда ең бірінші мектептің проблемасы анықталады, сол проблемаларды анықтай келе, ол мектептің даму жоспары жасалынады. Бұл жерде жаңағы оқыту мен оқуға өзгерістер енгізумен қатар, сонымен қатар мектеп басшысы ретінде мен ойлаймын, мектептің даму жоспарына, мысалы 3 жылға жоспарын жасалынатын болса, егер оған міндетті түрде педагог кадрлардың кәсіби әлеуетін арттыру, одан кейін мектептің материалдық техникалық базасын арттыруды да қосуға болады. Ал егер ол 1 жылға жасалатын жоспар болатын болса, оған жаңағы оқыту мен оқуға өзгерістер енгізу, жаңа әріптесіміз айтып отыр ғой, білім сапасын арттыруға қазір қатты көңіл бөлініп жатыр. Білім сапасы қай кезде артады, педагог кадрлардың кәсіби әлеуеті артса, мен осы жағына да көп көңіл бөлуге болады. Ол үшін әрине ең бірінші, жаңа өзіңіз сұрақ қойып отырсыз ғой, ең бірінші жаңа сауалнама алу арқылы, зерттеу жұмыстарын жүргізу арқылы сол мектептің проблемасын анықтап алып, сол проблемаларға баса көңіл бөліп, жаңа жоспарлау керек деген біздің пікіріміз бар. Рахмет. Олай болатын болса, мектептің дамуын жоспарлау, мектептер өзінің оқыту мен оқу тәжірибесіне өзгеріс енгізу үшін жүзеге асыратын үдеріс болып табылады екен. Яғни, мектептің даму жоспарын жасау кезінде бірінші оқушылардың және ата-аналардың пікірі ескеріледі, екінші қоғамдық ұйымдармен байланыс орнатылады, үшінші озат тәжірибелерді енгізу бағытында жүйелі жұмыс жасалады, төртінші мұғалімдерді өз жұмыстарына талдау жүргізуге бағыттау, бесінші білім сапасын арттыру бағытындағы бірлескен жұмыстарды жетілдіру, алтыншы бөлінген көшбасшылық принциптеріне сай жұмыс жасау. Осы мәселелер мектепті дамыту жоспарын жасау кезінде ескеріледі екен. Келесі, мектептің миссиясы дегеніміз не? Ол қалай жасалады? Мектептің пайымдауы қалай болады? Осы мәселе төңірегінде әңгіме жүргізсек. Мынау біздің мектептің миссиясы. Бәсекеге қабілеттілікті және адами капитал сапасын қамтамасыз ететін білім саласындағы мемлекеттік саясатты қалыптастыру және іске асыру. Мектептің пайымдауы оқушылардың білімділігі, бәсекеге қабілеттілігі, интеллектуалдылығы. Нәтижесінде қоғамның сұранысына жауап беретін бәсекеге қабілетті тұлға дайындау нәтижесі. Олай болатын болса,
қазір біз сіздермен осы миссия қалай анықталады деген сұрақ төңірегінде сөз қозғасақ. Миссия, мектептің миссиясы қалай анықталады? Сіздер осы 21-ші ғасырда өздеріңіздің оқушыларыңызды қалай елестетесіздер? Оның қандай болғанын қалайсыздар? Осы сұрақ төңірегінде қазір постер жасап, соны қорғауларыңыз керек, сіздерге 5 минут уақыт. Яғни, сіздің 21-ші ғасырдағы оқушыңыз қандай болуы керек? Алдарыңызда филчастар, материалдарын тұр. Компьютерді меңгерген, қап меңгеріп тұр ғой қазір еш бірақта. Одан да меңгеріп қойыпты ғой енді. Тек қана қоғам нені қажет етеді, соған бейім оқушы болу. Қоғамның сұранысы қанағаттанады. Айтып жатыр ғой, мысалы, бір мамандық жойылып кетеді. Біздің оқушымыз бір мамандықты алды. Ол жойылып кеткенде, ол келесі мамандыққа бейім тұру керек. Бірінші біздің дайындайтынымыз оқушыларымыз енді үлкен балаларға қатысты нәрселер ғой бұл ше. Жас балаларға қатысты қалай болады? Мысалы, жас буын-буынмен ғой ол балалар. Білім деген не жазуға болады? Бізде тек қана бір мамандықта кәсіби қазір 10 жылдық оқу, 12 жылдық сол болады ғой. Енді алдағы уақытта сол кез келген неге, мысалы бізде болашақтың барып оқып жасында, бізде мысалы 10 шақты түрі бар ғой, 20 шақты біз біледі. Юрист, мұғалім, ауыл жесін 200-ге жоқ түрі бар екен. Рухани бай ма? Рухани байдың ішінде кетті ол. Нені қажет жоқ қой, жаңағы интернет сауаттылар. Бар ғой өзгеріске бейім. Үш тілді меңгерді, сауатты, жаңағы ақылды меңгерді, компьютердің құлағында ойнайды. Ақыры бар, оның бәрі қажет жоқ. Қазір жалпы мынадай нетеді, жаңағы экологиялық кереміз. Экология, рухани байлық, үйде и патриотизм, экологическое воспитание, рухани байдың ішіндегі. Енді не керек тағы? Өзін-өзі дамытуға бейім дейік, мына жаққа онда. Өзгерсе, ол өзгерсе. Ол барып кетті ғой әнші өзгерсе. Ішіне кірді ол. Сағында қандай болуы мүмкін бала? Тәрбие бәрі ненің ішіне кіреді. Өзгеріске бейімнің ішінде барлығы кіріп кетсе сияқты. Дұрыс аға. Ақыты дейсі ал. Ақыты пайдалана алатын не? Ақыты меңгерген. Қысқата сасай. Пайдаланады, меңгерген. Үнемі өз білімін жетілдіріп отыратын, содан ол мамандық таңдауды қайсына бір кісі болады, функционалдыққа кіргіземіз ғой деме, өз мамандығын дұрыс таңдай алатын. Неге соған кетеді ғой? Мысалы сауаттылыққа кетеді ғой. Өзінің өз білімін тұрайып көресің, өзінің болашақта барды, несінің мамандығын. Ол осыған кетеді сияқты, функционал сауаттылыққа. Екен алған білімін практикада қолдана алу, функционал сауаттылыққа кетеді. Сонда біз қоғам сұранысына қанағаттандыра алатын деген үшке бөліп, соның ішіне кіргізіп айтамыз ғой. Қазір сөйлеген кезде соның нақты Уақыттарыңыз болды? Қабат әріптестер, уақыттарыңыз болды. Қай топ бірінші қорғайын деп отыр? Жұмысы? Ал келіңіздер.
Келіңіз. Айгүл Мәдина нормально ма? 21-ші ғасырда өз оқушыңызды қалай елестетесіз? Не болмаса сіз оқушыңыз қандай болу керек? Біздің спикеріміз Мадина. 21-ші ғасырдағы мен өз оқушымды, ол бүгінгі менің оқушым, және ол Қазақстанның болашағы. 21-ші ғасыр оқушысы қоғам сұранысын қанағаттандыра алатын оқушы болу керек. Біріншіден, ол жаны таза, рухани бай. Демек ол тәрбиелі, саналы, адамгершілігі жоғары, иманды, патриоттық сезімі биік ұстайтын азамат. Екінші, өзгеріске бейім. Қоғам қалай өзгеретін болса, ол оқушы солай өзгеріске бейім болуы керек. Бір мамандықпен қатып қалмастан, түрлі мамандық, қандай да мамандық иесі қоғамға қажеттілік туындайтын болса, сол маманға бейім оқушы болу керек. Және де ол коммуникативті. Қандай ортада болмасын, өзін ұстай білетін, қарым-қатынасқа түсе білетін оқушы болу керек деп ойлаймыз. Және де ол оқушы Қазақстанның жарқын болашағы. Жақсы, рахмет. Рахмет. Енді бір-бірлеріңізді екі жұлдыз бір тілек арқылы бағалайсыздар. Сондықтан мұқият тыңдап отырғандарыңыз осы болады. Келесі топ. Әріптестермен келісеміз, тағы да кішкене қосымша айтып кеткіміз келеді. Біз 21-ші ғасырдың оқушысын мынадай кластер ісіне салдық. Біз 21-ші ғасырдың оқушысын табысты мектептің табысты оқушысы ретінде көргіміз келеді. Яғни ол білімді, интеллектуалды жағынан дамыған, өзін-өзі дамыта алатын және функционалдық сауатты. Оның өзінде бірнеше жаңағы кластер бөліп тастадық. Оның барлығын айтып қажет жоқ шығар деп ойлаймын. Айтып десеңіз, яғни ол білімді, ол не? Білім мен тәрбие егіз дейді ғой. Ол білімді, тәрбиелінің өзі әдепті, адамгершілігін, ол білімді жеке тұлға, интеллектуалды жағынан дамыған, шығармашыл, дарынды, зерттеуші, функционалдық сауатты дейтін болса, ол алған білімді өмірде қолдана алатын, активно пайдалана алатын, өзін-өзі дамыта алатын біз бөлдік, мамандықты дұрыс таңдауы, бәсекеге қабілетті, үнемі өз білімін жетілдіре алатын. Яғни осындай оқушы ғана табысты мектептің табысты оқушысы болады деген біздің тобымыздың пікірі. Жақсы, рахмет, рахмет. Енді сіздерге тапсырма мынадай. Осы өздеріңіз қазір 21-ші ғасырдағы оқушыңыздың бойынан табылау керек қасиеттерді жаздыңыздар ғой. Сол жазған қасиеттеріңізді сол жазған қасиеттеріңізді пайдаланып мектептің миссиясын құрастырыңыздар. Тапсырма осы. Қағазыңыз керек па? Өздеріңіз жазған оқушыңыздың бойынан табылу керек қасиеттерді пайдаланып мектептің миссиясын құрыңыздар. Енді біздің жаңа 21-ші ғасырдың оқушысын тәрбиелеп отырған мектеп, сондықтан біздің мектептің миссиясы қоғамның сұранысын қанағаттандыра алатын оқушыны тәрбиелеу. Ол жаңа рухани бай, кез келген өзгеріске бейім және кез келген ортаға бірден кіріп сіңіп кететін жаңағы коммуникативті болу керек. Ол біздің мектептің миссиясында болашақта Назарбаев зияткерлік мектебі болу керек деп жатыр, ауыл мектептерде. Енді соған сол мектепте болу үшін біз осы оқушыны тәрбиелейміз. Біздің негізгі мектептің қызметі осылай болады. Қоғам сұранысын қанағаттандыра алатын, өзгеріске бейім. Жақсы, рахмет. Сіздердің миссияларыңыз қалай болды? Табысты мектеп миссиясы бәсекеге қабілетті, интеллектуалды жағынан дамыған, функционалдық сауатты жеке тұлғаны қалыптастыру. Жақсы, рахмет. Олай болатын болса, енді осы жасаған жұмыстарыңыз бойынша бір-бірлеріңізді екі жұлдыз бір тілек әдісімен бағалауларыңызды өтінемін. Біз өзіміздің әріптестерімізге келесі топқа бірінші беретін жұлдызымыз топтың белсенділігі үшін бергіміз келеді. Жұлдызды. Екінші жұлдызды біз осы топтағы әріптестердің ойларының ұшқырлығы үшін бергіміз келеді.
Және біздің топтың атынан мынадай тілек, топты қарап отырсаңыздар өте білімді басшылардан жасақталған екен. Болашақта осы 4 басшының 4 әріптестің ұйымдастыруымен басқару жүйесіне менеджмент деген тақырыпта семинар өткізсе деген біздің тілегіміз бар. Енді сіздер келесі топқа. Бізде мына өзіміздің келесі топқа келетін тілегіміз өте белсенді қатыстыңыздар. Жаңа өздеріңіз мектептің миссиясын дайындадыңыздар. Дәл оқушыларыңыз дәл өздеріңіз дайындағандай миссияға жауап беретіндей оқушы болуларына тілектеспіз. Сондықтан осы біз тілегімізді оқушыларымыз керемет биік шыңдардан көрген оқушылар қатарына қосып белгілейміз. Және осы сіздер басқарып отырған екінші тілегіміз, сіздер басқарып отырған мектептер ең алдыңғы үздік мұғалімдер, кәсіби біліктілігі жоғары мұғалімдер болуына тілектеспіз. Сол үшін жұлдызымызды сол үшін береміз. Енді мынау тілек қойы. Енді осы сіздер бізге жаңағы тілек айтып жатсыздар ғой, менеджмент бойынша өздерінің шеберлік сыныпқа семинар өткізсін деп жатыр. Осы жұмысты бірге қарайық деген тілек айтамыз. Сіздердің қолдауларыңызбен. Рахмет. Коммуникативті, патриот, иманды, бәсекеге қабілетті, рухани бай, өзгеріске бейім, функционалды сауатты, білімді, өзін-өзі дамыта алатын, интеллектуалды, алған білімін өмірде пайдалана алатын, тәрбиелі, ақпарат құралдарын пайдалана алатын. Олай болатын болса, осы өздеріңіз жазған оқушы бойынан табылу керек қасиеттерді өздеріңіздің ұжымдарыңызда, мұғалімдеріңіздің арасында тура осылай талқыға салып, олардың оқушы бойында кездесу керек қасиеттерді айтқан сөздердің бәрін осылай тізбелеп жазып, олардың сөйлеген осы қасиеттер бойынша мектептің миссиясын құрастыруды табыстайсыздар. Содан кейін сол құрастырылған миссияны дауысқа саласыздар, SMS хабарламалар арқылы. Кім және қай миссия көп дауыс алады, сол мектептің миссиясы болып табылады. Осының ішінде болды. Осы қалай қазір жұмыс жасадық, тура осы тәртіппен жұмыс жасауға болады. Өздері педагогикалық ұжымның жазған оқушы бойынан кездесу керек қасиеттері бойынша миссия құрастырып, сол қай миссия көп дауысқа ие болады, соны мектептің миссиясы етіп алуға болады. Бұл жаңағы біздің демократиялық тұрғыда басқаруымыздың бір белгісі деп түсінуге болады. Олай болатын болса, біздің мектептің миссиясы бәсекеге қабілеттілікті және адами капитал сапасын қамтамасыз ететін білім саласында мемлекеттік саясатты қалыптастыру және іске асыру. Мектептің пайымдауы балалардың білімділігі, бәсекеге қабілеттілігі, интеллектуалдығы. Нәтиже қоғамның сұранысына жауап беретін бәсекеге қабілетті тұлға дайындау. Басым бағыты сапалы білім алуға қол жеткізуді қамтамасыз ету, балалардың дамуына қолайлы жағдай жасау, оларды бәсекеге қабілетті болуға тарту, білім жүйесін басқару және менеджмент тиімділігін арттыру. Мектептің дамытудың жоспарының бөлімдері. Оны сіздер білесіздер, қандай бөлім бар? Қымбатты әріптестер, мектепті дамыту жоспарының бөлімдері. Оны сіздер білесіздер, яғни бірінші бөлім кездесулер мен жиналыстардан тұрады, екінші бөлім коучинг үдерістері, үшінші тәлімгерлік үдеріс, төртінші әлеуметтік серіктестермен және қоғамдастық жұмысы, бесінші лесін стадия үдерісі, алтыншы мектеп директорының өздігінен дамуы. Және осы мектеп директорының өздігінен дамуына біз жаңағы 100 кітапты қосып алып жүрміз. Оны кейбір мектептер бейімдеп 25 кітап аясында жұмыс жасап жатыр. Енді сіздер білесіздер, осы жаңағы мектепте осы жұмыстың бәрін жүзеге асыру үшін біз қоғамдастық құруымыз керек. Сол қоғамдастық ол біздің мектепте өрлеу қоғамдастығы деп аталады.
және ол зерттеуші, үйлестіруші, дамытушы топтарынан тұрады. Және де бұл қоғамдастыққа біз жаңағы бірінші деңгейлі, екінші, үшінші деңгейлі бағдарламалық курстан өткен мұғалімдерді және талантты, дарынды мұғалімдерді, жоғары санатты мұғалімдерді тапқан болатынбыз. Келесі. Бірінші бөлім жаңағы айттық коучинг үдерістері. Коучинг бұл бірлескен үздіксіз кәсіби дамудың маңызды әдісі ретінде қарастырылады. Және де осы коучинг үдерістері арқылы біз жаңағы мұғалімдерді бір кәсіби деңгейдің жоғары шыңына жеткізе аламыз деп айтуға болады. Және осы коучингтерді өткізу, тек қана коучинг өткізумен шектеліп қалмау керек, ол коучингтан кейінгі сабақтармен жалғасу керек. Оны да сіздер білесіздер. Енді осы коучинг пен коучингке дейінгі кездесудің маңызы қандай деген сұраққа коучты қалыптастыру үдерісі жүрді, білім беру тәжірибесінің жақсарту жолдары қарастырылды, ойлау және шығармашылық үдерісінің көмегімен іске асырылды деп айтуға болады. Келесі біздің бөліміміз тәлімгерлік. Тәлімгерліктегі басты ұстаным қызмет емес, қарым-қатынас болып қабылданады. Оның барысында тәлімгер объективті тыңдаушысы және бағыттаушы болып табылады. Енді осы тәлімгерлікке келетін болсақ, ол да бізде жаңағы бірінші деңгейлі, екінші, үшінші деңгейлі курстан өткен мұғалімдер, мектептің мұғалімдерін 2-ден 3-тен өздеріне тәлімгер етіп бөліп алған. Және де осы тәлімгерлік үдерісінде сол тәлім алушылармен бейресми сұхбаттар, ресми сұхбаттар және бетпе-бет кездесулер болып тұрды. Және де осы тәлімгерлермен болған жұмыста қандай қажеттіліктер болды? Мұғалімнің кәсіби құзыреттілігін өлшеу құралдары, көшбасшылықпен басқару, мектептегі дамытуды жоспарлау, осы бойынша негізгі қажеттіліктер болды. Сол бейресми сұхбат кезінде оқыту үшін бағалау және оқуды бағалау, диалогтық оқыту, мұғалімнің көшбасшылығын дамыту бойынша бейресми сұхбаттар жүрді. Бетпе-бет кездесуде ұзақ мерзімді жоспар, критериалды бағалау, Броуфилдтің 4 линзасы бойынша әңгімелер жүргізілді. Және де ресми сұхбаттар жүрді. Осы тәлімгерлік үдерісінде қандай өзгерістер, үдерісінен кейін қандай өзгерістерге біз қол жеткіздік? Тәлім алушылар өз мүмкіндіктерін пайдалануға үйренді. Тәлім алушы шынайы мақсат қоюға және оған жету жолдарын жоспарлауға дағдыланды және өзінің тәжірибесінен алмасуға бейімделді. Соның ішінде айта кететін әр сынып бойынша оқу керек кітаптар мен айту керек әндердің тізбесі жасалынды. Бірінші, екінші, оқыған кітаптар бойынша көптеген оқырмандар конференциялары өтті, дөңгелек үстелдер өтті, және туған мектепке кітап сыйла аясында акциялар өтті. Осы бұл 25 ән, 25 кітап бағдарламасына мектеп басшысынан бастап сынып жетекшілерге дейін қатысатынын айтқым келеді. Және де осы туған мектепке кітап сыйла акциясы аясында біздің мектеп түлектеріміз көп бізге көмектескенін айтқым келіп тұр. Соның ішінде қазіргі кезде Жамбыл облысы әкімінің орынбасары қызметін атқаратын осы мектептің түлегі Шукеев Мұратхан ағайымыз осындай құрыш тұлға деген кітапты бізге сыйға тартты. Және де тағы да осы мектептің түлегі Мақтанып Марқаев айтуға болатын Жамбыл облысындағы Тараз қаласының әкімі Абдраимов Ғалымжан Нұрсұлтан Назарбаев туралы мынадай хроника кітап сыйлады. Сосын тағы бір айтатын біздің мектептің түлегі Нұрманбетов Қайрат Тараз мемлекеттік университетінің заң факультетінің деканы болатын, қазір
Шымкент қаласындағы Әуезов атындағы университетке ауысты. Көркем суретті Қазақстан тарихы деген бірнеше томдық кітаптар бізге сыйға тартты. Тура сол сияқты мынау Шерхан Мұртазаның публицистикасын бізге тартты. Сосын осы Жамбыл облысы Ақжол газетінің мәдениет және тілдер бөлімінің меңгерушісі ақын Табиғат Абайда, ол да біздің түлегіміз, Өрімтал деген кітапты бізге сыйға тартты. Және де осы 25 ән 25 кітап бағдарламасы аясында мектепте Сейсен Қожеке, Қуандық Жолақ сынды ақын жазушыларымызбен кездесулер өтті. Тағы да бір айтып кететін жағдай, осы мектептің ардагер ұстазы Шамшия Сағыбаевамен кездесу өтіп, ол кісі бізге ақын Кәрімжан Нүсіптің бірнеше кітаптарын сыйға тартты. Мынадай қорытындыға келдік. Оқулыққа сүйенбей құнды идеялар келтіруі, сөйлеушіні тыңдап пікір алмасуы, өтілген жаңа әдіс тәсілдерден үйренгенін дәлелдей алуы. Енді лесен стадии тәсілі мұғалімдер тәжірибесі саласындағы білімді жетілдіруге бағытталған ынтымақтастық педагогикалық тәсіл. Енді осы оқушылардың сабаққа ынтасын зерттеу деп алған біздің лесен стадиямызда бірнеше цикл болды. Оған қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімдері, орыс тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімдері, ағылшын тілі пәнінің, математика, физика, химия пәнінің мұғалімдері қатысты. Яғни әр цикл бойынша осы оқушылардың сабаққа ынтасын зерттеу тақырыбы бойынша 6-шы Ә сыныбының іс-әрекеті зерттеліп, мектепте ынталы топ құрылып, бірлескен сабақ жоспары жасалып, және де сол әрбір зерттелген сабақтар бойынша ой тұжырымдар айтылып отырды. Осы мектептің дамыту жоспарын мен Брукфилдтің 4 линзасы арқылы талдап, осы Брукфилдтің 4 линзасы арқылы жұмыс жасап, тәжірибеге енгізіп жатырмын. Олай болатын болса, бүгінгі біздің кәсіби ортаны қалыптастырудағы заманауи басшының рөлі деген тақырыптағы шеберлік сыныбымыз өз мәресіне жетіп қалды. Бүгінгі шеберлік сыныпта алған тәжірибелеріңіз, білімдеріңіз бойынша және де осы мектепті дамыту жоспарын жасауда өздеріңіз қандай деңгейде тұрсыздар? Сол бойынша блог ағашы бойынша рефлексия жасауларыңызды мен сұранамын. Блог ағашы бойынша рефлексия жасаймыз. Жақсы, рахмет. Бүгінгі шеберлік сыныпқа қатысып, үлес қосқандарыңыз үшін әріптестерге үлкен рахметімді айтамын. Келе жатқан жаңа жыл мерекесі құтты болсын. Рахмет.